шәріп айтып кетті. Бүгінгі отырысымыздың қуанышы себебі Шәкенің ошағында үй алу несі бар, кішкене Сәбидің дүниеге келу себебі бар. Осының бәрі қуаныш. Келесі досымыз Шәкенің ағасы, жаңа айтып кеттім, сіздермен таныстырып өттім. Біздің ең жоғарғы оқу орнымыз университет болып есептеледі. Сонда қызмет етіп осы уақытта дейін. Ең алдыңғы қатар осы Алматыда орын тепкен жігіт, тұңғыш рет бітірген арамыздағы жігіт жерлесіміз Шәкенің ағасы Қалтекеңе келдім деген сөз бар. Бүгін енді әр нәрсенің өзінің ағасы болады, өзінің жөні болады. Мен енді туысқаным деп отырған бұйрығым болып тұрған жоқ, бірақ енді осы қосылысты бүгін ағайындар қосып жерлестерді осындай бір еңбек еткеніне бірінші мәрте мен рахмет айтып қойым керек. Онысы игілікті іс, жақсы нәрсе. Екінші енді мен үшін бір бүгін қуанышты күн болып тұр. Әртүрлі себептерменен бұрын мына білетін туыстар, жерлестер болса да көрісе алмай кеткен ол кісілерменен кездесіп отырымыз жақсы болды. Сосын мына қазақ айтады ғой енді. Мына адамның досы мың болса да ол аз деп сөйлейді. Сондай ақ мынекей жаңа жерлестерменен танысып отырмын мысалы. Оған да өте қуаныш айтамын. Осындай мына Шәкеңнің және Керімнің үлкен дастарханының үстінде бұл кісілерге енді Шәріптің енді нағашысымын жақыны, туған нағашысы деп айтуға болар енді. Өйткені үлкен кісілердің бәрі қайтып кетті. Сол кісілердің қалғаны кейін енді, кейін кісілер өзім мен боламын енді. Енді осындай мына ұлы істің ұлы күні деп сөйлейді қазақтар. Мына ағайындар жиналып отырған кезде осы мына сіздің шаңырағыңызға мен үлкен бақыт тілеймін. Керімге болса да бұл қазақ айтады, жақсы әйел жарым ырыс деп сөйлейді. Сонда мысалы адамның бір бақытын бір бүтінге теңейтін болса, сонда әйелге дейтін жарты бақыт береді. Бұл үлкен жақсы нәрсе. Сондықтан енді екеулеріңнің былай ырзағатты махаббаттарың сөнбеу үшін, кішкентайларыңды тәрбиелей берулерің үшін соған мен көп тілек тілеймін. Және осы отырған ағайындар барлығының денелері сау болсын, осы бақыттарыңыз қоса берейік, сосын алып қояйық. Енді бәріміз қазақпыз ғой, оны айтатын бөтен әңгіме ештеңе жоқ. Қазір бәріміз де туыспыз. Сондықтан мінекей бүгінгі осы отырған жақсы кешіміздің куәсі есебінде, соған өзімнің көңілім есебінде мен сіздерге бір ән айтып бергім келіп отыр енді. Шолпанамсың біреудің, мен нағлам күн мен ойым. Халадым ай-ай-ай, аладым ай-ай-ай-ай-ай, ай-ай-ай, аладым ай-ай, Қарағым, айналайла, орта байлым, айырып сармайдан торта байдым. Атымды күлім көлдеп жұрта қойды. Халедім ай-ай-ай, әледім ай-ай-ай, ай-ай-ай, әледім ай-ай-ай, Ala la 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 la
жақсы. Сондықтан мен айтайын деген, бұл жерде бөтен ешкім жоқ. Сол үшін мен енді мына бүгін жақсы отырдық. Осы мына дастархан өте дәмді болды, өте маңызды болды. Жақсы әңгімелер айтылды, бәріне мен қосыламын. Соған қосыла отырып, мен енді осы көпшіліктің үлметі үшін тағы бір қазақтың бір қалғанын айтып берейін. Бұл қазақтың күлдіргі әні Жылқылы бай дейтін Tolum şatır jılkılı bay Boz idi jiyem bolkan yel dolu bay Sol diden bir sulu kız şığa geldi Jamılıp jana dışı kolpırı bay Білекпен қоспай алдам ұмтылып ай. Тағатым қызды көріп тоқпай алмай. Қолыма шығып кеттай ұмтылып ай. Қамшымен салып қалдым ашуланып. Ауыр
Жағалай ер жайлауғай барда Кіндік кесіп туған жерде Атыңа бір қарамай Қалдау дей мен Thank you.